Өзбекстанның Самарқанд мемлекеттік университетінде Абай атындағы ғылыми-мәдени орталық пен қазақ тілі және әдебиеті бөлімі ашылды. Бұл айтулы оқиға мәдениетаралық диалогтың маңыздылығын көрсетіп, білім беру бастамаларын дамытуға, сондай-ақ қазақ пен өзбектің жетекші жоғарғы оқу орындарындағы ғылыми әлеуетті нығайтуға тың серпін бермек. Игі іске Өзбекстандағы Қазақстан елшілігі бастамашылық етіп, отандастар қоры мен кәсіпкерлік құрылымдар қолдау көрсетті. Жалпы бұл Абай атындағы Қазақ педагогикалық университетінің атсалысуымен ашылған әлем бойынша 7-ші орталық. Бұл кешен тек білім мен тәжірибе алмасу алаңына айналып қана қоймай, түркі тілдес халықтар арасындағы достық пен өзара түсіністік қатынасты дамытуға қызмет етеді. Бұл жерде енді қазақ тілі мен әдебиетін оқыту, дәрістер өткізу жоспарланып отыр. Еске салайық, биыл Қазақ педагогикалық университетінің базасында Әлішер Науаи атындағы тіл және әдебиет орталығы ашылып, шығармашылығын зерттеу және насихаттау ісі қолға алынған еді. Бүгінде онда өзбекстандық 150-ге тарта студент білім алып жүр. Абай орталықтары бұл бірінші рет ашылып жатқан орталықтар емес қой, жалпы бізде елшіліктер жанынан Абай орталықтары. Бірақ біздің университетіміздің бастамасымен міне осы соңғы 2-3 жылда алғашқы ашылып отыратын орталық осы. Бұл бір күн, екі күнде болған дүние емес. Бұның алдында бірқатар жұмыстар атқарылды. Біздің өзбекстандық әріптестеріміздің үлкен қолдауының арқасында болып отырған жоба. Дәулет тілі байрамыға түсіп қалды бүгін 21-ші. Бұл оқиға Өзбекстанның мемлекеттік тіл күні мерекесіне тұспа-тұс келіп отыр. Әлгінде ғана шарада сөз алған елші мырза да осы жайтты ерекше атап өтті. Біздің тілдеріміз бай әрі мемлекеттік мәртебені иеленген. Бұл ұғына білгенге үлкен құндылық. Тілі бар елдің мемлекеттілігі мәңгілік болады. Бүгінгі ашылып отырған орталық сол ұғымның нақты көрінісі. Менің ойымша бұл жер қазақ пен өзбек жастарын тәрбиелеуге әрі рухани тұрғыда кемелденуіне жол ашады.